Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, бізді тамашалады және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Көгешенің дәл ортасында бір кісі банан сатып отыр еді. Мен жұмыстан қайтып келе жатқам. Күннің суығына қарамастан ол соңғы банандарын сатуға әлек болып адам күтіп отыр еді. Алайда ешкім жоқ. Оны аяғаным соншалықты үйде жеміс болса да барып бананды алмақ болдым. Әпсетте қасымнан және бір кісі пайда болды. Ол да оған қарай жүре бастады. Содан соң екеуміз әңгімелесіп қалдық. Және де мен оған айттым. Суықта осы кісі қиналып жатқаннан рахмым келіп, үйде бананым болса да алмақшы болған едім. Әлгі кісі маған қарап, мен де дәл солай жасамақ үшін банандарды алмақшы едім. Бұл кісінің қандай кереметі бар екен ғой, Алла Тағала бұл кісіге жәрдем беру үшін екі адамды жолдады. Ертесіне таң атты, және жол үстінде кетіп бара жатырмын. Әлгі адам және де алдымнан шықты. Банан сатып отыр екен. Оның алдын көше сыпырушы бір әйел сыпырып жатыр. Банан сатушы 2-3 бананын алды дағын пакетке салып, оны көше тазалаушы апаға берді. Мен сол кезде әпсеттен ол кісінің кереметі осыта екенін түсіндім. Алла Тағаланың құдіреті соншалық, бір адамға екі көмекшіні жіберетін дәрежеде көңілі кең болып табылады. Егер де сен біреуге жақсылық жасасаң, Алла Тағала саған жасырынша жақсылық жасайды. Сен оны сезбей де қаласың. Бар күшімен саған көмектесуге әрекет жасайды. Хазраты Али, Разулаллах анху деді. Садақаның ол ең абзу сәрекет. Ол жақсы ақша ағымы деп айтады. Әй Алла Тағала, біздерді де осындай жақсылық тарқатушы еткін. Құрметті көрермен, егер видеомыз жаққан болса, бір ғана лайк түймесін басуды және де оны тарқатуды ұмытпаңыз. Себебі жақсылық тарқату ол жақсылық жасағанмен бірдей. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.